Мені құлдықта ұстап отыр. Осындай шағыммен жыл басынан бері полиция департаментіне 2 адам жүгінген. Бұл туралы бүгін адам саудасының алдын алу жобасында айтылды. Құлдықтағы жандар көбіне қайда жүреді? Адам саудасымен айналысқандар неліктен жауапқа тартылмай қалады? Тақырыпты тілшілер қатысын. Құлдыққа түскендер шаруа қожалықтарында кездесіп жатады. Полиция жыл басынан бері 2000-ға жуық шаруа қожалығына рейд жүргізіп, 3000-нан аса адамды тексерді. Еңбек шарты жасалмаған жұмысшыларға баса мән берілді. Көп жағдайда жұмысшылар күштеусіз жүргенін айтады. Бірақ бөгде жандарға өз еркімен жүрмегенін айтып қалатындар да бар. Мәселен, жыл басынан бері 2 адам өзі арыз түсірсе, 4 адамды мамандар тексеріс кезінде анықтаған. Алайда қозғалған іс жарты жолдан тоқтап, адам саудасымен айналысқандар жазасыз қалып жатады. Себебі, мысалы осындай белгілі бір істің деңгейіне келген кезде жәбірленуші тараптан көбінесе арызды қайтып алу немесе өзінің жаңағы бұрын-соңды жазған арызындағы келтірілген уәждермен келіспеу сынды көптеген деректер кездесіп қалады. Яғни бұл біздегі заңнамалық нормаға сәйкес келмегендіктен, яғни істің қысқаруына келіп соқтырады көп жерде. Ондай фактілер бар. Әрине, бұған себеп құлдықтағы жандардың қорқынышы және арызына нақты жағдайларды жазбауы. Алайда мамандар шағымданушыларды қорықпауға шақырады. Себебі арыз берген жан қорғауға алынып, қауіпсіз жерге орналасады. Бұл үшін үкіметтік емес ұйымдардың арнайы қабылдау орындары жұмыс істеп тұр. Біле жүріңіз, құлдықтағы жандар тек қожалықтарда емес, қалада, көпшілік ортада да болуы мүмкін. Адам саудасы деректері қалада да анықталады. Мәселен, олар қайыр сұрап отыруы мүмкін. Ақтөбеде мұндай бір деректер келді. Құлдықтағы адамды Шымкенттен осында алып келген. Қазір ол іс Шымкентте қаралып жатыр. Құлдықтағы жандардың құжаттарын тартып алатынын немесе оларда мүлде құжат болмайтынын білесіздер. Біздің дәріс орталығы сол жандардың құжаттарын рәсімдеуге көмек көрсетуде. Адам саудасы әлемдік мәселе. Жыл сайын 50 миллион адам осындай жағдайға ұшырайды дейді мамандар. Алда 30 шілде дүниежүзілік адам саудасына қарсы күрес күні келе жатыр. Бұл күні осы тақырыпта Біріккен Ұлттар ұйымының жиыны өтпек. Нұрбол Жауынбаев, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.